Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Визард KZ. Өткендегі видеомызды ары қарай жалғастыратын боламыз. Өткенде біз деген осындай жерге тап болған болатынбыз зомби ойында. Кім білмесе, осы видеоның артындағы видеоны көріп кетіңіздер. Ал ендеше видео басталды, кеттік. Так, маленький рюкзак, нажмите кнопку. Так, мен инвентарь толып тұр екен. Тоқта, рюкзак мына жаққа қояды. Онша быласик, мынаны алып, бүйтіп лақтырып тастай аламын, иә, дейміз да, мынаны алып аламыз. И потом инвентарды ашамыз да, ой, ё-моё, рюкзакты мында қоямыз. Ей, не қойылмайды? Так, че-то түсінбедім. Қолдан үй соғуға да бола ма, не? Еба, базар жоқ екен. Онша мынау біздің, мынау бізге түк пайдасы жоқ қой. Или пайдасы бар ма екен? Қолға әйтеуір фонарик керек, соны білемін. Так, мына жақтан шығамыз. Достар, сіздер болсаңыздар, құр отпай лайк басып қойыңыздар. Так, біз зомбиге айналуға 43 процентіміз бар, иә, 44 болды. Так, пистолетімізді аламыз да. Мына жақта ешкім жоқ. Ош, ана алып аламыз. Шоколад пайда болыпты ғой біздің үйімізден. Ой, жоқ, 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 пошел нахуй! Ой, боқта жерім, кетеші, жоқ ей. Боқта жегенім жаман болды, иә. Мана ема, негрді бұрын шашаймыз. На, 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 на! Все, патрон бітті бізде. Келіңдер, ал сіңіз, шапалақ на шапалақ, на, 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 кетеш, жақындама. Ты че, на, кетей. Ой, өлсе болды, ей, сен де өл. Анау маленький рюкзак дей берді ғой, ё-моё, оның түк пайдасы жоқ қой. О, патрон. Ей, не пәле, сумкам тез толып кете береді. Мынаны жеп алайықшы. О, қарнымыз бір тойды. Все, алып алдық патрон. А, все, болды, атады. Так, енді ары қарай кеттік. Біз қазір зомби боламыз скоро бар ғой. 57% болды, қазір 100 болса, өліп қаламыз. Кешелі бері үйрене алмай жатырмын қалай ойнау керек екенін. Мына үйдің кіре берісінде дым жоқ. Так, мына үстіге көтерілеміз да. Мынау маленький рюкзак. Немене, маленький рюкзактар қаптап кетті, ей? Мынау не ол? Магнум дей ма? Так, бірінші бүйтеміз, патронды аламыз да, жерге сыйба саламыз. Мына сумканы алсайыншы, жайт бір көмектеп қалар. Енді мынаны аламыз. Міне, алынбайды, міне. Не істеймін енді мен? Ана мынау рюкзакты қалай арқаға тағады, боқты түсінбедім. Или мына жақта крафтқа қоя аламын ба екен? А, бәсе, использовать дегенді басыппын ғой. Так, а, бәсе, все, болды, достар. Ақырындап енді осылай түсінеміз енді, амал жоқтан. Бәсе, ё-моё, кеттік ары қарай. Терезеден секіре салайық. Так, мынау не ол? Большой рюкзак. Опа на, большой рюкзак. Так, большой рюкзак мынау бізге керек емес. Средний рюкзак болды, бізге үлкені бар. Басқалары бізге талап етпейді. Мә, мен қазір зомбиге айналамын бар ғой. Мынау не ол? Пакет кровью дейді. Жақсы, алып аламыз да, емделіп алайық. А то өліп қалатын сияқтымыз. О, все, міне. Зомбидің тістегені кішкене болсын басты. Аптеканы алып алайық, керек болып қалады бұл да. Аптеканы қалтын аяққа дайындап қояйық. Так, ойбаш, ойбаш. Қайдан ғана шыға қалдым, балақай. Өзіңсің балақай деп тұрған шығар. Жоқ әле. Мана. Жатайшы. Жатай. На. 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 Пошел. Жатай. Ой, екіншісі келе қалған не? Айтпайсың ба келе жатырмын деп. Микрофонмен отырып просто ойынның дауысы шықпайды. Сендер де қатырасыңдар, ей. Так. Мына микрофон түзе жіберейін. Все, болды. Ата екі микрофонмен отырмын ғой. Екі шнурды бір тал не қылып қосқанда, о, челе, кел нахуй ал. Ма, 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 жаттай болды. Түрін қарашы, негр. Чё там, е? Дауыс естіп 1040-пен келатсың ғой. На, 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 на. Ой, на. Жатсай болды, е. Жат, е. Ой, жатшы. Немене бәлеш? Зомби емес, павлин болып кетті ғой. Так, ар жаққа кіреміз, терезеден хоп. PUBG, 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 PUBG. Әне ауылда бүткіл уақытым кетті ғой. Е, жақсы, бүгіндікке ауылды қарайтын шығармыз. Егер видео жалғасатын болса, ары қарай келесі бөлімде, может, и болмаса қазір видео соңына кетіп қалатын шығармыз осы ауылдан. Так, енді ары қарай осы кезек-кезек қарау керек. Маркет дейді. Мә, зомби тістеп алған, жаман болды. Энергичный напиток дейді. Как раз шөлдеп тұрмыз, алып ішіп алайық. Ішіп алайық, ішіп. Іш ал. О, ана энергия толтырмайды да ғой, е. Бізге су ішу керек. Қарынды ашты, тамақ бәрін жейікші. Мына магазинге кірдік, все, магазин біздікі, любойын жей береміз. Бірақ зат аз тоңып кеткендер болмаса, срогы өтіп кеткендер жеп отқан шығармыз қасқа. Енді мына жаққа кеттік, анау яхта, ой, кемеге. Прикинь, жүзетін болса, басқа жаққа жүзіп кететін. Адам табуға болмайды, бот адамдар, жалғыз өзіміз жүрмей. Так, микрофон түзе жіберейін. Все, болды. Тұршы. Ойбай, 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 ойбай. Блин, ё-моё. Ёппаша мать. Бүткіл затым шашылып қалды ғой. Ё-моё. Мә, қай жаққа қарап ұйықтап жатырмын, еш. Блин, сумкамнан да айырылып қалдым, ё-моё. Мынау не ол? Пышақ, мачень. Балтаның орнына ала салайыншы, балтаны лақтырып тастайыншы, балта не керегі бар? Балтаны не қоямыз да, мынамен ауыстырамыз. Не болып кетті? Алып тастаймыз. И о, хорош. Мынаны аламыз. Мә, анау настройкаға қарап жатыр едім, микрофонды жөндеу екі жақтан жұмысын тындырайын деп жатыр едім. Арттан келіп пық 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 дегізді ғой. Мә, енді сендерде сундук, ой, сөмке қайдан болсын, иә? Түрін қарашы. Ема, ана меч жақсы ғой, ема. Ема, екі удармен сойып тастағансың ғой. Жүрегін тоқтатып жібергенсің ғой. Так, ал армияның базасына кірейік та. Кішкене бір сөмке арқалап кірейік, шығайық. Мыш армяндықтар қап-қара негр ғой. Бері келеші. Ема! Бір удармен демалдырып жібергенсің ғой. На! На! Әкел сумканы. Тұр, ешкім келмейді, осы жерден тұр. Сумканы табайын. Большой рюкзак емес па? 16 слоттан тұрады екен. Жақсы. Негізі өлген жақсы болды деймін да. Мә, еба, мынандай шоколад. Мынаның бәрін алып аламыз да, сосын жейміз. О, пистолет дейсің ғой. Бері келеші. Мына, мына. Сумка ма, сумка керек емес. Мынау не, новый глиза. Мусор ма? Вроде мусор ғой деймін. Мусорды жеуге бола ма, е? Онда не істейміз біз мына мусорды? Так, инвентарымызды жауып тастайық. И бері келе, қаншық. Е, тоқта, тоқта. А, жоқ, жоқ, дұрыс, дұрыс. На, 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 жат. Ей, павлин десе, павлин. Так, патрон для Десерт Дигл. Менікі десерт па? Жоқ, демек, бізге дигл керек. Анау армияның жерінде дым жоқ қой еш. На, на, просто екі удармен отдыхай, братишка. На, на. Так, аптеканы қолдана алайық. Мынау не бұл? Шоколад, батончик, консерваторный бек. Ой, ту. Не мынау? Ткань дейді. Ткань керек болып қалады, крафт етеміз ғой. Мынаны да ала салайын. Инвентарь қандай болды? Инвентарь пока нормально деп ойлаймын енді, проценті жоқ. Не пәле, мына жақта мусор көп. Жүгіріп барамыз да, чау дегіземіз. Ары қарай дейміз да, жолдан аптеканы періп аламыз да. Фу, мә, телефон оператор перфоратор болып жатыр күннің ыстығынан ше. Мен далада емес, бірақ комнатада түсіріп отырмын, соның өзінен перфоратор болып жатыр ғой. Неу, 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 энергиямыз бітті. Әпшу, әпшу. Мынау не ол? Консервированный сардин. Иә, ала салайықшы, әйтеуір керек. Луттың бәрі керек емес па? Бірақ мусордан басқа. Жаңағы тұра былай, не бар сенде? Так, бұда түк жоқ. Осылардың бір минусы, өзі сияқты қап қара несі бар ғой. Ой, 3-1 нечестно ғой, жігіттер. Ей, жігіттер, 3-1 нечестно болды. Жат, бля. Аптека, аптека, аптека. Мынау не ол? Әйтеуір бәрін көзімізге тығамыз. Дәрі екен жаңағы, ішіп алайық па? Кеттік, нахуй, құсамыз. Шоколадымызды періп алайық. Хоп, мынаны да періп алайық. Хоп, все, болды, нормально. 44% жүрегіміз деген. Осылай біздің екінші күніміз, екінші видеомен осылайынан өтіп жатыр. Бір автомат, бір калаш деген шықпайды ғой. Опа-на, братишка, как ты, нормально жатайсың ғой? Енді маған өліп қалмау керек. Видеоны аяқтағанға андай бір вышка керек, вышка, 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 вышка. Так, мына үстіне шығамыз. Кім бар, кім жоқ, бәрін түгендеп қайтайық. Бар зомбилеріміз түгел ме екен, бала шаға аман ба екен, көріп қайтайық. Не мынау? Револьвер! Ойбай, ойбай, револьвер қалай? Револь, бәлә, біздікі дигл екен ғой. Өш, дигл емес па деп жүрсем. Револьверді қалтамызға салып аламыз. Е, маған жақсы болды ғой. Е, мынаның, ананы қайта аламын мен энергетикімді. О, алып алғансың ғой. Короче, че там, зомби, брат, жағдай қалай? Бізде жағдай жаман емес, ничего деп қойсай. На, на. Так, маленький рюкзак керек емес. Опа, мына жақта бір брачкамыз бар екен ғой тағы. Патрон для револьвер. Ой, как раз сауылш. Так, мына жақта шетімізді ішіп алайық. Ей, так, онша мынаны бүйтеміз. Мына сумкада толып кетті ма? Онда ше, мынаны лақтырып тастаймыз. Не істейміз ол? Бізде бар ғой, бізде ата револьвер бар ғой. Ішіп ал, энергетикті ішіп ал. Мынау револьвердің патроны. Мынау не ол? Жеп ал, әнесі. Использовать. Мынау мусор керек болды дедік. Так, осы жерден видеоны аяқтаймын ба? Ой, бәлә, қайдан видеоны аяқтайсың деді ғой. Мә, өлтіріп тастайтын шығар енді. Бері келе, мешоги, кел, пиқылдасайық. На, на, жат, в натуре мешок керек еді маған, сасық, блядь. Үстіге шығамыз да, мына жақтан былайынан Зытамыз да. Өй, не пәле, тіріле бересіңдер, тіріле бересіңдер. Жердің көтінен тіріліңдерші. Мә, мына қолайсыз жері ғой. Кеттік онда, қаңғырамыз, басқа не істейміз? Биіктіктен секіріп өлейін десем, инвентарьдың бәрі шашылып кетеді. Или жойық, осы жерден аяқтайсыншы. Өлсем өлемін, қайтадан тірілемін, осы армияны тауып келемін ғой. Ал, достар, сіздермен болған мен, Визард Кизет. Лайк басып, арнаға тіркеліп қойды деген ойдамын. Ал осылайша, сау болыңыздар, аман сау болыңдар, дағы айтып қояйын.